Бір ғана дұрыс таңдау жасай білу сіздің өміріңізді бір сәтте бақыт арнасына бұруы ғажап емес. Желіде клиент тартудың мүмкіндіктерін іздеген миллиондаған адамның ішіндегі кәсіпкер, кәдімгі шебер, тіпті жаңа іс бастаушы болсаңыз да, Яндекс Директ пен Google сіздің сайтыңыздың қаралым санын арттыруға көмектеседі. Енді сіз ақшаңызды желге шашпай, жарнама компанияларының құрылымында оп-оңай табысқа кенеле аласыз. Ал желілік немесе көп деңгейлі маркетинг рекрутингі сізге желілік маркетинг индустриясы негіздерін үйренуге жол ашады. Үш оқу бейне курсының пакетін сатып ала отырып, сіз тек пайдалы білім алып қана қоймай, сонымен қатар Тілек аралдары бағдарламасына кіріп, сәттілік пен өркендеуге қадам бастаудың ерекше мүмкіндігіне ие боласыз. Тілек аралдары бағдарламасы 6 аралдан тұрады. Олардың әрқайсысында 4 бос орын бар. Бұл орындар сіздің шақырылған және шақырылған демеушілеріңізбен, сондай-ақ сіздің клондарыңызбен және демеушілеріңіздің клондарымен толтырылады. Бірінші аралға кіру билеті 100 доллар тұрады. Оны сіз төлейсіз. Өйткені біз бұл бағдарламаны оқу бейне курстарына сыйлық ретінде алдық. Осыған қарамастан, бірінші шақырылған адам сізге бұл ақшаны қайтарады. Екінші қонақ сізге жинақ балансына 100 доллар әкеледі. Үшінші қонақтың 100 доллары сіздің таза пайдаңызға айналады. Оңай емес пе? Әрі қарай жақсы болады. Төртінші қонақтың ақшасы жинақ балансына түседі және сіз автоматты түрде екінші аралға барасыз. Барлығы бірінші аралда сіз 200 доллар аласыз. Оны әмияныңызға ала аласыз. Екінші арал жинақталған және оны толтырғаннан кейін сіз 800 доллар тұратын үшінші аралға барасыз. Екінші арал жинақталған және оны толтырғаннан кейін сіз 800 доллар тұратын үшінші аралға барасыз. Үшінші аралда бірінші серіктесіңізден сіз 400 доллар және 4 клон аласыз. Олар сіздің құрылымыңыздағы бірінші аралға серіктестердің бос орындарына ауысады. Ал екінші әріптесінен 800 доллар жинақтаушы теңгерімге өтеді. Үшінші серіктеспен сіз 400 доллар және 4 клон аласыз. Олар автоматты түрде сіздің құрылымыңыздағы бірінші аралға оралып, сіз үшін жұмыс істей бастайды. Төртінші серіктестен 800, 1600 жинақталған жинақ балансына өтеді. 800 доллар, 1600 доллар жинақталған жинақ балансына өтеді. Және сіз автоматты түрде төртінші аралға барасыз. Барлығы үшінші аралда сіз 800 доллар және 8 клон аласыз. Төртінші арал жинақталған, сондықтан сіз автоматты түрде бесінші аралға 6400 долларға барасыз. Бесінші аралда бірінші серіктесінен сіз 3200 доллар және 32 клон аласыз. Олар автоматты түрде бірінші аралға, сіздің құрылымыңызға серіктестердің бос орындарына айналады. Екінші серіктесіңізден 6400 доллар жинақ балансына өтеді. Үшінші серіктеспен сіз 3200 доллар және 32 клон аласыз. Олар бәрі де бірінші аралға барады. Төртінші серіктестен 6400 доллар, 12800 доллар жинақталған жинақ балансына өтеді. Және сіз автоматты түрде алтыншы аралға барасыз. Барлығы бесінші аралда сіз 6400 доллар және 64 клон аласыз. Алтыншы арал соңғы болып табылады. Және сіз өзіңіздің аралыңызда бос орын алған әр серіктесіңізден аласыз. Бірінші серіктеспен сіз аласыз 7800 доллар және 50 клон сіздің құрылымыңызға бірінші аралға ұшады. Екінші, үшінші және төртінші серіктестерден сіз 12800 доллар аласыз. Оны бірден әмияныңызға ала аласыз. Барлығы алтыншы аралда сіз 46200 доллар және 50 клон аласыз. Нәтижесінде Тілек аралдары бағдарламасынан өтіп, сіз 53600 доллар және 122 клон аласыз. Олар сізге 53600 доллар және 122 клоннан пайда келеді. Қалау аралдары бұл жай ғана бағдарлама емес, бұл сіздің тілектеріңіз бен мүмкіндіктеріңізді шектемеуге үйрететін сіздің бақытты сәтіңіз.